Сәлем достар, бүгін мен сіздерге қызылша көкөнісінің өте пайдалы жақтары туралы айтып беретін боламын. Қызылша көкөнісі қандай ауруларға ем, және де оны қалай дұрыс пісіру қажет. Арнамызға жазылып, лайк басып, қазақша контенттің дамуына үлес қоссаңыз, сізге мың алғыс. Қою қызыл көкөністер тағамдарыңыздың сәнін келтіріп қана қоймай, пайдалылығын арттыра түседі. Себебі қызылша өте пайдалы көкөніс. Қызылшаны сүйіп жейтін адамның жалпы түрі қандай болады? Ол адам ақылды болады. Себебі қызылшада йод көп, ал онсыз есте сақтау қабілетінің жақсы, ой өрісі мен зейінінің жоғары болуы мүмкін емес. Беті алқызыл болады, себебі қызылша темірдің сіңуіне әсер етеді. Сондықтан қызылшаны ұнататын жандардың бет әлпетінің бозарғанын байқамайсыз. Ол адам төзімді болады. Қызылша адамның физикалық төзімділігін арттырады екен. Ғалымдар қызылша шырынының қан тамырларын кеңейтіп, қан тарауын күшейтетінін дәлелдеген. Демек, бұлшықеттерге ауа түсуін арттырады. Мамандар тәжірибе жүргізіп, жаттығу алдында 70 грамм қызылша шырынын ішу денеге түсетін салмаққа төзімділікті 16%-ға ұлғайтатынын анықтаған. Ол адамның шашы қалың болады. Қызылшаның сүйіп жейтін адамдардың шашы жылдам өсіп, қалыңдап, жылтырай түседі. Оған қызылша қабығының астында көп мөлшерде кездесетін Б дәрумені ықпал етеді. Ол адам бұлшықетті болады. Қызылшада бұлшықет массасын арттыруға көмектесетін магний мөлшері көп. Ол адам сымбатты болады. Қызылша құрамында зат алмасуын жылдамдатып, артық сұйықтықты шығарып, артық салмақтан арылуға себін тигізетін ерекше заттар кездеседі. Қызылша қандай ауруларды жазуға көмектеседі? Қан қысымы. Зәр айдайтын әсеріне байланысты қызылша шырыны қан қысымын төмендетеді. Ал құрамында көп мөлшерде кездесетін кальций болғандықтан, қызылша жүрек ауруларынан зардап шегетін адамдардың ас мәзірінен табылуы тиіс. Іш қатуы. Қызылшадан жасалған тағамдарды іш жүргізетін құралдарға балама ретінде қолдануға болады. Бас жазу. Қою қызыл көкөніс бауыр қызметін жақсартып, оны улы заттардан қорғап, организмнен зиянды заттарды шығарады. Асқазандағы ауырлық. Әсіресе ол жаншылған шошқа етіне байланысты. Қызылша ақуыздар мен майлардың қорытылуына көмектеседі. Тұмау. Қызылша қабынуға қарсы әсерге ие, сондықтан бұл көкөністің шырынын тұмау тигенде мұрынға тамызады. Егер сізде төменде аталған дерттер болса, қызылшаны көп қолданбағаныңыз абзал. Сусамыр, құяң немесе несеп тас ауруы. Іш өтуіне бейімділік. Қызылшаны қалай пісіреді? Біріншіден, қызылшаны пісіргенде ыдыстың қақпағын жауып қойыңыз. Ол дәрумендердің жоғалуын азайтады. Көкөністің толықтай суға батып тұруын қадағалаңыз. Ол пайдалы заттардың ыдырау процесін баяулатады. Суға тұз салмаңыз. Қызылшаның пісу уақытын ұзартып жібереді. Түбін кеспеңіз және сабағын толық кеспей, бірнеше сантиметрін қалдырыңыз. Әйтпесе, қызылша түсін жоғалтып, дәмі судатып кетуі мүмкін. Қызылша туралы берген ақпаратымыз пайдалы болса, каналға жазылып, лайк басып кетуді ұмытпаңыз.